Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Ғылыми зерттеу негіздері пәнінен тарихын тану үшінші курс студенттеріне арналған дәрісімізді бастаймыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы ғылыми зерттеу негіздері пәніне кірісті, яғни бірінші сабақ пәннің мақсаты міндеттері. Дәрісте мынадай сұрақтар қарастырылады. Бірінші сұрақ, ғылыми зерттеу негіздері курсының мақсаты міндеттері, курстың маңыздылығы. Екінші сұрақ, ғылым және ғылыми зерттеулер. Үшінші сұрақ, ғылыми таным ұғымы. Енді жалпы бұл пән туралы айтатын болса, ғылыми зерттеу негіздері пәні жоғарғы оқу орындарындағы студенттерге таңдау пәні ретінде ұсынылады, яғни базалық пәндер қатарында 5 кредит көлемінде оқытылады. Яғни аптасына бір семинар, ой, бір дәріс, екі семинардан өткізеді және осы өз сабақтары бар. Сонымен қатар сөз тапсырмалар бар, оны сіздер білесіз. Жалпы осы пәннің енді мақсат міндетіне келетін болсақ, ең бірінші пәннің мақсаты жоғарғы оқу орындарында болашақ кәсіптік оқыту мұғалімдерін дайындаудағы орындалатын ғылыми зерттеу бағытын таңдау негіздерімен және кәсіби саладағы ғылыми зерттеулердің әдістемесімен таныстырады. Яғни сіз болашақ маман ретінде, өзіңіз болашақ мұғалім ретінде ғылыми зерттеу бағытын таңдауыңыз және оның негіздерімен танысуыңыз және сол ғылыми зерттеу негіздерін әдістемесімен танысу мақсат көзделеді. Осы мақсатқа жету үшін әрине бізде мынадай міндеттер орындалады. Бірінші, ғылыми зерттеу жұмыстарының негіздері туралы түсінік қалыптастыру. Екінші, ғылыми ақпараттарды іздестіру, жинақтау және өңдеу іскерліктерін меңгерту. Үшінші міндет, ғылыми таным мен шығармашылық түрлерімен танысу. Яғни атап айтатын болсақ, сіздердің мынау бүгінгі оқу орындарында 4 жыл бойы жүзеге асыратын ғылыми баяндамалар, мәнжазба, курстық дипломдық жоба сияқты тағы көптеген ғылыми жұмыстарды жазудың тәсілдерін таныстыру. Одан кейін әлемдік және отандық тарих ғылымындағы ғылыми зерттеу бағыттар мен ғылыми мектептер туралы білім беріледі. Курстың енді маңызы неден жерде деп айтсақ, жаңағы міндеттерінде байқалғандай, әрине болашақ маман ретінде, болашақ гуманитарлық пәндердің мұғалімі ретінде сіз әрине білім саласына жүрген кезде тек қана білім ғана беріп қоймайсыз, сіз ғылыми жұмыстармен де айналысасыз. Қазір өздеріңіз белгілі, өздеріңізге белгілі, ғылымның күннен күнге маңызы артуда, ол өзінің өзектілігін ешқашан жойған жоқ, жаңа инновациялық зерттеулер жүргізіліп жатыр. Бәсекеге қабілетті болу үшін ең бірінші ғылыми білімді де алға тұру керек. Осы ғылыми зерттеу жұмыстарын сіздер 4 жыл бітірген маман, 4 жыл бакалавр бакалаврды алып шыққаннан кейін осындай ғылыми зерттеу жұмыстарыңызды қажет. Сондықтан да бұл пән өте қажетті пән деп есептелмейді және көп нәрсені үйренесіздер деп сіз ойлайсыз. Енді бірінші сұрақ мен мақсат міндеттері мен жаңа мен оны тоқтатып кеттім. Курстың маңыздылығы да айтылды. Келесі сұрақ бұл екінші сұрақ дәрістің ғылым туралы, ғылым және ғылыми зерттеулер деп айтылды. Яғни ғылым дегеніміз не? Ғылым сөзін біз ғылыми естейміз. Десе де осы ғылымға қатысты көптеген анықтамалар бар. Бұл анықтамалардың қазір мен алдарында бірінші нұсқасын ұсынып тұр. Біріншіден ғылым деп отырғанымыз ол дүниені танып білу жөніндегі объективті заңдарды жасап шығару және теориялық жүйеге келтіруді жүзеге асыратын іс әрекет ұғымы болып табылады. Келесі анықтама бойынша ғылым табиғат, қоғам және ойлау заңдарын зерделеу, табиғи байлықтарды ұтымды пайдалану және қоғамды тиімді басқару мақсатында болмыс туралы объективті білімді тұжырымдау және теориялық жағынан жүйелеу функциясы болып табылатын адам қызметінің саласы болып табылады. Келесі анықтама бойынша ғылым адамның білім алуын жүйелеу және тексеру бағытындағы қызметінің түрі. Білімнің бәрі ғылыми білімге жатпайды. Білімнің бәрі ғылыми білімге жатпайды. Олардың жақсы тексерілгендігі мен негізделгендері ғана жатады. Ғылыми білім кәдімгі қарапайым білімді теріске шығармайды.
Олардын бүтүү да керек. Билим дамуудун жогоруна деңгээлине жеткенде гана болуби билимге айналады. Билим дамуудун жогору деңгээлине жеткенде гана болуби билимге айналады. Мынеке сол осындай биз ғылымға осындай анықтамалардан шығарамыз. Анықтама береміз. Міне осындай қорытынды жасауға болады. Яғни осы үш анықтамадан біріншіден ол адамның іс әрекеті дүниені танып білуге бағытталған және қоғам табиғат туралы объективті заңдарды жүйелеу. Жақсы, енді келесі осы ғылымды айтқан кезде әрине оның жанында ғылыми зерттеу деген сөзде ғылыми зерттеу оны жиі айтамыз. Ол не? Ғылыми зерттеуге отырамыз ғылымның ауқымындағы іс әрекет болып саналады. Ғылымның ауқымында жүргізілетін іс әрекет ғылыми зерттеуге. Ғылыми зерттеу таным процесінің ерекше формасы болып табылады. Ғылыми зерттеу барысында объектілерді жүйелі және мақсатты зерттеу, онда құралдарды және ғылыми әдістерді пайдалану және зерттелетін объектілер жөніндегі білімдерді қалыптастыру мен қорытындылау жүргізеді екен. Яғни бізбен біз білетін ғылыми зерттеу жүргізілгенде мақсатты пайдаланылады, иә, объектілерді, әдістер пайдаланылады және белгілі бір білім және қорытындылар қалыптастырылады. Солай емес пе? Ғылыми зерттеудің белгілі бір нәтижесі болады себебі, иә. Яғни ғылыми зерттеуде отырғанбыз нәтижелі түсініктер, заңдар және теориялар түрінде көрінетін мақсатқа бағытталған таным болып табылады. Мақсатқа бағытталған таным болып табылады. Әрине ғылыми зерттеуді жүргізгенде мақсаты болады, бағыты болады деген сөз. Және оның нәтижесі болады. Сол нәтижеге жеткен жолда енді осы ғылыми зерттеулерде болжам деген қолдан, болжам ұғымы қолданылады. Яғни осы ғылыми зерттеуге жүргізгеннен кейін белгілі бір қандай болжамға жетеді, қандай нәтиже болады деп айтылады екен. Осы болжам ұғымына анықтама беретін болсақ, құбылыстардың өмір сүру себептерінің шындығын, қасиеттерін түсіндіру мақсатында алға қойған негізделген жорамалды көрсететін ғылым түрі саналады. Объектіге байланысты болжам жалпы және дербес болып бөлінеді. Ғылымда істе басшылық болжамы маңызды орын алады. Зерттеудің бастапқы кезінде алға қойылатын бақылау нәтижелерін тұңғыш жүйеге келтіру, бірақ оларды түпкілікті түсіндіру қамтамасыз етпейтін шартты болжам болады екен. Ғылыми зерттеу жүйелі және мақсатқа бағытталған болады. Осы ғылыми зерттеулердің негізі бізге белгілі екі түрі бар басты. Ол ілгері ғылыми зерттеулер және қолданбалы ғылыми зерттеулер. Осы ғылымдар жиі айтылады, иә. Оны сіздер осы ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізе бастаған кезде оны айыра аласыз. Іргелі ғылыми зерттеулерді айтсақ, табиғат, қоғам, адам дамуының және олардың өзара байланысының негізгі заңдылықтары туралы жаңа білім алуға бағытталған теориялық және тәжірибелік қызмет. Теориялық, тәжірибелік қызмет. Ол екеуі де балалар білім алуға бағытталған, жаңа білім алуға бағытталған. Бірақ біріншісі іргелі деп отырған теориялық және тәжірибелік қызмет. Мысалға біз гуманитарлық ғылымдар, бұл бізде осы іргелі ғылыми зерттеулерге кетеді, иә. Қолданбалы ғылыми зерттеулерде отырғанымыз не? Практикалық мақсаттарға қол жеткізу үшін және нақты міндеттерді шешу үшін жаңа білім алуға және оны қолдануға бағытталған қызмет. Қолдануға. Атай тұрғандай, қолдануға бағытталған қызмет. Не осылайша, ғылыми зерттеулерді екіге бөледі екен. Іргелі ғылыми зерттеулер және қолданбалы ғылыми зерттеулер. Жаңағы болжам айтылды, иә. Болжамның екі кезеңі бар екенін айтып кетейін осы жерде. Болжамды құру деген бар және тексеру, болжамды тексеру деген бар. Яғни нәтижелерді тексеру. Тексеру жүргізу. Келесі. Ғылыми абстрактив деген ұғым кездеседі осы ғылымға қатысты. Заттардың белгілі бір қасиеттерін немесе қатынастарын ойша бөлуді, өз бетімен қарастыруды қамтитын танымның бір жағы болып саналады.
Kilise ғылыми таным. Бұл бізде үшінші сұрақ, яғни ғылыми таным ұғымы. Себебі біз келесі тақта да бұл ғылыми таным ұғымды әрмен қарай жалғастырамыз, тереңдеп қарастырамыз. Бұл бізде кіріспе тақырыбында осы ғылыми таным ұғымы туралы ғана айтатын боламыз. Ғылыми таным бұл жаңа білімдерді алу мен тексеру әдістері мен мақсаттарын сипаттайтын зерттеу саласы. Адам айналасындағы әлеуметтік дүниені, табиғи әлемді танып білу барысында не істейді? Біріншіден олардың ішкі құпиясына үңіледі. Екіншіден оның қасиеттерін анықтайды. Содан кейін даму заңдылықтарын біледі. Өзінің орнын басқа адамдармен қарым қатынасын белгілейді. Яғни бұл адамның әрекеті, яғни сол құны дүниені танып білуге бағытталған. Басқаша айтқанда, таным барысында адам өзі қоршаған ортаны ереді. Ол туралы білімі кеңейіп, тереңдей түседі. Адамның заттар мен құбылыстар туралы жалпы мәліметті ішкі жәмәңге қарай ұмтылып, жүйелі шынайы білімге айналады. Осылайша танымды адамның жаңа әрі тың білімді игеріп, рухани байыуды есептеуге болады. Таным объектілері адамның практикалық қызметімен тығыз байланысты және әрқашан оған тәуелді болады. Яғни жан жақты дүниені танып білуге бағытталған әрекет. Таным процесінің негізіне адамның объективті дүниеге түйгізетін белсенді әсері жатады. Себебі таным адамның объективті құбылыстармен байланысына, оларға тигізетін әсеріне және оларды өзгеруіне байланысты танып отырады. Соған байланысты біз танымның өзі белсенді әрі нысаналы бейнелену деп қарастыруға да болады. Таным дүниенің белсенді әрі нысаналы бейнеленуі деп қарастыруға болады. Қоғамдық практика таным процесінің қозғаушы күші болып табылады. Ол өмір сүру, іс-әрекет жасау барысында адамдардың алдында үнемі шешуін талап ететін проблемалар мен міндеттер қойылып тұрады. Сонымен таным болмысының жай ғана бейнесі емес, ол адамның практикалық қызметі барысында іске асады екен. Сонымен бүгінгі дәрісімізді қорытындылай келе, мынадай тұжырымға келеміз. Біріншіден, пәннің мақсат міндетінде айтылатын, осы ғылыми зерттеу негіздерін пәнін оқи отырып, болашақ кәсіби маман ретінде қажетті орындалатын ғылыми зерттеу жұмыстарының бағытын таңдау және болашақ маманда ғылыми зерттеулердің болашақ мамандығында ғылыми зерттеулердің әдістемесімен танысу мақсаты көзделген. Келесі мәселе бізде ғылым, иә? Ғылым деп адамның білім алуын жүйелеу және тексеру бағытындағы қызметін түрін айтамыз. Білімнің бәрі ғылыми ғылымға жатпайды, олардың жақсы тексерілгендері мен негізделгендері ғана ғылымға жатады. Яғни білім дамудың жоғары деңгейіне жеткенде ғана ғылыми білімге айналады. Ғылыми зерттеу нәтижелі түсініктер мен заңдар мен теориялар түрінде көрінетін мақсатқа бағытталған таным болып саналады. Ғылыми таным жаңа білімдерді алу және тексеру әдістері мен мақсаттарын сипаттайтын зерттеу саласы болып табылады. Яғни бізде мінекей осындай қорытынды жасаймыз бүгін. Семинар барысында әрмен қарай тағы да жетілдіресіздер. Дәрістің соңында мынадай сұрақтар беріліп тұр. Яғни курсты оқытудың маңыздылығы неде? Бірінші жылдан бастайсыздар. Пәннің мақсат міндеттерін ажыратып көрсетесіздер. Қандай міндеттер орындалады? Және негізгі ұғымдарды анықтаймыз. Ғылыми зерттеу негіздерінің. Сосын осы пәнді оқи отырып сіздің студенттің бойында қандай білік дағдылар немесе құзыреттер қалыптасады, соны ашып көрсетесіздер. Және ғылыми таным ұғымын түсіндірулеріңіз қажет. Сонымен қатар сіздерге әдебиеттер ұсынылып отыр. Мұнда соңғы шыққан еңбектер біздің Жұбановтың кітапханасында бар. Мінекей осындай әдебиеттерді сіздер қарастыратын боласыздар. Осымен дәріс аяқталды. Семинар сабағында келесі талқылайтын боламыз сондықтан.